Мексиканың Кулиакан қаласында мыңдаған адам қамауға алынған Хуакин Гусманды қолдауға шықты. Есірткі бароны қылмыстарына қарамастан көпшілікке көмек көрсетіп келтеген. Жұрт оның ақышқа берілу мүмкіндігіне қарсы. Орталық алаңға жиылған ереушілерді тарату үшін полиция көзден жасақтайтын газды қолданып 12 адамды қамауға алды. Естеріңізге сала кетейік, өткен сенбіде Хуакин Гусман Мексиканың Масатлан қаласында қамауға алынған болатын. Есірткімен айналысатын топ басшысының соңынан тек Мексика билігі ғана емес, сонымен қатар ақышта ұзақ уақыт бойы іздеу салып келген.